Сәлем, сәлем, достар, қалайсыздар? Мен YouTube каналыма қош келдіңіздер. Видеоны бастамас бұрын міндетті түрде менің каналыма тіркеліп, лайк басып және де комментарий жазуды ұмытпаңыздар, достар. Бүгін менде өте қызықты видео болайын деп тұр. Ол менде пранк. Қазір балалардың барлығына бір бірден ең бірінші қазір ана жақта отыр мен, Әбілмансұр естіп қоймасын деп тұрмын. Әбілмансұрға қазір қалай болады, оның реакциясы қалай болады, қазір көреміз. Менімен бірге болыңыздар, видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер, достар. Мен қазір ана жақта холодильникте көптен бері тұрып қалған сүт бар. Соны қазір мына жаққа блендерге саламын да, дәмін кішкене өзгертіп, замороженный малина салып жіберемін. Сөйтемін да, коктейль жасадым, бергел деп Әбілмансұрды шақырамын. Оның реакциясы қандай болады, қазір бірге көресіздер. Мен бірінші сүтті алып алайын. Міне, мында шамалы сүт бар, біраздан бері тұрып қалған. Мында малина бар. Қазір көреміз, Бұның ішінде қанша бар екен. Қазір барын көреміз, бәрін құйып жіберемін. Біраздан бері тұрған. Негізі біз негізі қолдың сүтін ішеміз да, мынаны құрып қалып қойған сүт қой. Мінекей, замороженный малина. Міне, осыны салып жіберейін. Бісміллә. Осы бола ма екен? Мындай салып жіберейін, иә. Қазір сөйтемін да, қазір блендерге салып аламын. Қазір көреміз не болатынын, қазір көреміз, достар. Міндетті түрде лайк басып кетіңіздер, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Мынау ше, дауысы деген қырғын ғой. Қазір көреміз. Ай, ой. Мінекей, достар, цветі деген приятный болып тұр, бірақ бұл иіс деген ураган. Бұл, достар, мына иісі деген страшно ше. Ашыған, ашыған болғанда, бір сасыған ба кішкене. Негізі малинадан білмей қалуы мүмкін. Қазір мен осы жерге Әбілмансұр шақырамын. Әбілмансұр, Әбілмансұр, бергесі, коктейль жасадым, өзім кішкене іштім. Сен жақсы көретін едің ғой коктейльді, ішесің ба? Күшті, мына қарасай, малинамен күшті қылып жасап қояйын. Әдемі ма? Фу. Не? Не Дәмі, болды? дәмі жаман ғой. Неге? Әдемі ғой. Ашыған сүт. Ашыған сүтті. Білмеймін, маған нормально сияқты. Ұнамай тұр ма, не саған? Уа! Жаман ғой. Пранк бұл деген, ашыған сасыған сүт бұл деген. Малинамен алдап қойдым сені. Өзіңіз Қалай болды дәмі? Күшті деп айта алмаймын, жаман ғой енді. Нормально сияқты ғой. Біріншіде білмей қалдың ба? А, білмей қалдың ба? Иә. Негізі Дәмі, бірден білмей дәмі тұр. шықпады. Әдейі саған ана малина араластырып жібердім, біріншіде білмесін деп. Малина дәм шыға ма? Иә, шамалы. Ұнамайды. Ашыған дәм шығып тұр ма? Иә. Фу. Достар, пранк удался, күшті болды. Менің ойымдағы болды. Әбілмансұр дәмін сезбей ма деп едім, жоқ, сезді. Негізі сезетіндей ақ ашыған дәм шығып тұр. Қазір пранкымды жалғастыратын боламын. Достар, енді мен Әбілмансұрға пранкымды ұстап болдым. Келесі енді мен қасыма Әбілмансұрды қосып аламын. Келесі Ақнұрға пранк. Мен оған қазір как раз Мейіржан екеуі залда ойнап жүр. Мен барамда айтамын, бірінші біз сумкасын тығып қоямыз, тығып қойып, иә, тығып қояйық әдемілеп, қазір білмейтіндей, таба алмайтындай қылып тығып қояйық. Содан кейін Ақнұрды шақырамын: «Ақнұр, күнделігіңді әкелші, кәне, көрейін», – деп ше. Сөйтіп алдап, сумкасын іздейді. Сосын мектептен сен әкелмегенсің деп, енді қазір жылауға дейін барады енді ше. Күшті, өте күшті пранк болайын деп тұрмын, міндетті түрде көріңіздер, достар. Кеттік, барып жаймендеп қазір Ақнұрды шақырамын. Ал қазір Ақнұрды ана жақта ойнап жүр. Қазір мына жақта, мінекей, сумкасы қайда? А, мынау тұр екен. Қазір әдеп алып кетеміз да, ана жаққа тығып қоямыз. Мә, ұста, әбілмансұр, ана есіктің алдына апарып қой, білдірмей ғана. Қане, кәне, былай шық, есікті итеріп қояйық. Ал, достар, кеттік. Ақнұр, бергеш, сен осы апта баға алдың ба? Иә. Күнделігіңді көрсетпедің. Баға алсаң, күнделігіңді әкелетін едің. Күнделігіңді әкелші, кәне, көрейік, қол қояйық күнделігіңе, аптаның соңында қоятын. Мынау неғып жүр секіріп? Ой, жаным, бітті. Босай. Таба алмай жатыр. Сумкаңды қарасай, жоқ па, не? Жоқ, мектептен әкелген сияқты едім сумкамды. Көрсей, іздесей, мына жақта, мына жақта. Әп келгенде ауызға тастап кеттің ба? Көрсе, біз бөлме светін жақ. Ой, ол жаққа салмайсың ғой, никогда салмайтын ол жаққа неғып саласың? Отыр, ауызды көріп келейінші. Неменеге мәз болып тұрсың? Тастап кеткенсің да. Сендер миларың ашып тастап жүретін едіңдер ғой. Кезек кезек киім тастайсыңдар, сумка тастайсыңдар. Ізде, бар, ана жақты қара, неғып жүр? Не кіп кіттай болып, не істеп жүргендерін білмейді. Мен тек қана мына жақта бантиктерім ғана тұр. Бантигің енді басыңа тағып келген жоқсың ба? Білмеймін, таппай. Бұл жаққа салмаймын, сыймайды. Бұл жаққа сыймайды ғой ол. Қаяқтан, қай жаққа кетті? Шкафта жоқ. Шкафыңа салмайтын шығарсың. Шкафым қазір лақтыра салайық. Жоқ. Бұл жаққа салмаймын. Қаяқта? Қойшы, Сымбаттың шкафына салмайтын шығарсың. Қай жаққа кетеді ол? Қаяқта сонда? Не осы кіп кіттай болып сендердікі? Бар, бар, іздеп кел онда, мектепке барып кел. Бармаймын. Бар, мектепке бар. Үнемі осы я дене шынықтыру киім, я бірдеңе тастап жүресіңдер. Сумкаңды біреу алып кетсе, құдайдың. Алып кетпейтін шығар. Касса шығар. Мектептен арқалап шыққанын білмейсің ба, не? Арқалап шыққан сияқты едім. Енді қаяққа кетеді? Үйге алып кіргенін білесің ба? Мхм. Ізде ана жақтарды, бар, қаяққа кетеді, бар. Болмаса бар, осылай бар да, мектептен алып кел, бар. А, мектепте мен тастап кеткен. Бар, аяғыңды ки, курткаңды киіп ал да, шық, барып көріп кел, бар. Шығып кеткен қалай кетті, мама? Енді не істейсің? Үйде математика кітаптарым бар. Ай, вообще. Сендер тығып қойған жоқсыңдар ма? Ол қаяққа кетеді онда? Пранк, достар, пранк бізде, иә, пранк, пранк. Қорқып кеттің ба, жаным? Қорқып кетті мынау, жылайын деп уже ше. Мына жақта Мейіржан да жүр қасында, көмекші ма, әлде нервісіне тию ма? Мына жаққа кел сен, мына есіктің артын қарашы. Мама! Әдейі пранк жасадық. Әбілмансұр екеуміз ойластырдық та, сумкаңды осы жерге әкеліп тығып қойдық әдейіде. Жылағысы келіп тұр ғой, жылағысы. Жылағысы келіп, көзі. Қанша кітаптарым тұр ғой ішінде. Ешкім алмайды ғой негізі, мектепте қалса, алып қояды. Біздің мектепте де қалып жатыр, сумкада, киімде, бәрі де. Достар, мінекей, біздің пранкіміз күшті болды деп ойлаймын, қызықты болды. Ұнамады ма? Неге? Конечно, сумкаң жоғалды. Математика, қазақ тілі, әдебиет, қанша сабақтар тұр ғой ішінде. Достар, міне, біздің пранкіміз өте қызықты болды деген ойдамын. Енді мен қазір келесі пранкты, енді келесі пранк мен Сымбатқа жасағым келіп тұр. Әбіл Мансұр екеуміз ойласып, мінекей, мынадай. Әбіл Мансұр, жапшы, жапсай, үстіңді жауып ал. Қазір өйстіп жамылып тұрады. Әппақ простыня жоқ екен, мынандай екен, оны да теріс қаратып, былай қылып жасап қойдық. Қазір Ақнұр, Сымбатты шақырамын. Мына жерді, ана холдың бәрін, светін өшіріп тастаймын. «Сымбат, бергеш, бірдеңе сұрайын деп едім», – деп алдап шақырамын. Сосын Әбіл Мансұр алдынан «Уа!» деп атып шығады. Енді бізбен бірге болыңыздар, реакциясын көрейік Сымбаттың қалай болады екен. Ал қазір көреміз, достар. Қазір Сымбатты шақырамын, қарап отырайық. Сымбат, бергеш, бірдеңе сұрайын деп едім, не істеп жатсың? Телефон көріп жатырмын. Ой, телефоннан сен де. Бергеш, бірдеңе сұрайын деп едім сенен. Ей, Әбіл Мансұр «Уә!» депті. Одан сайын қатты қорқытпады ма? Ана түрін қарасай. Достар, мынау біздің пранкіміз. Маған ұнады. Сымбат. Маған ұнады, маған ұнады. Қорқытқан жақсы ма екен? Иә, бірақ түрін көре алмай қалдым ше. Сымбат, бұл бізде пранк. Сен ана жақтан әдейі шақырттым, Әбіл Мансұрды дайындадым. Ол ештеңе емес, мына жерде қараңғыда жаңа дайындалып тұрғаны өте қорқынышты болды. Қорықтың ба? Иә. Қалай болды, күшті ма? Жаман. Өтті ма? Өтті. Ал, достар, мінекей, осымен мен үшеуіне пранк жасадым. Енді тағы да бір пранкым бар. Қазір оны да Әбіл Мансұр, я Ақнұрмен екеуміз бірге жүріп жасаймыз. Мінекей, біздің Бұл біреуді қорқытқан күшті привидение. Екен. Привидение күшті. Сымбатты қорқытты біздің привидение. Достар, мінекей, көрдіңіздер видео барысында кімге қалай пранк жасағанымды. Үйдегі үш балаға пранк жасадым. Пранктарым өтті деген ойдамын, қызық болған сияқты. Өздеріңіз видеоны көріп, өздеріңіздің ойларыңызды комментарийге жазып кетіңіздер, каналыма тіркеліп кетіңіздер және де лайк басуды ұмытпаңыздар, достар. Алда әлі көптеген пранктар болады, жеке жеке де жасаймын. Осындай барлығына бірдей жасаймын. Көптеген пранктар, көптеген түрлі видеолар болады. Бізді қолдап, сіздер өздеріңіздің пікірлеріңізді жаза отырыңыздар. Достар, мінекей, менің видеом соңына жетті. Келесі видеода кездескенше сау болыңыздар.